Kırkıyöktün basında Almatı mağındağı dayındık ortalığı kara tütünge boluqtı. Dürsüldügün oğ dausı jer köşirdi. Dala arnayı maqsattağı jasaqtın jaungerlerine tolıp ketti. Bunun bärine sebep ne? Däl qazır aytamız. Ұлттық ұлан арнайы жасағындағы әр сарбаздың көксегені күрең берет кию. Бұл жай ғана жеңіл бас киім емес, бұл мәртебелі нышан десек те қателеспейміз. Күрең береттілер алғы шептегі алдаспан жасақ, әскердің таңдаулы элитасы саналады. Оған қол жеткізу әргімнің пешенесіне жазылмаған. Оны үлкен сынақтан сүрінбей, сынбай өткендер ғана киеді. Ол үшін сөздің турада ауыспалы мағынасындағы биік-биік белестерді бағындыру қажет. Түбі терең суды кешу керек. Қысқасы, басқа берет қондыру басыңды бейнетке тігумен бірдей. Төккен тер ақталуы да мүмкін, бірден бағың жанбай қалуы да кәміл. Бұл жылына бір мәрте ұйымдастырылатын байқауда белгілі болады. Сондай кезекті бір квалификациялық сынақ осы айдың басында Алматы облысының Заречный кентінде өтті. Жауынгерлік және әдістемелік дайындық орталығына Мұқым Республикадан ұлттық ұланның арнайы жасақ сарбаздары жиналды. После отбора, который провел региональный совет краповых билетов, сюда было направлено 81 кандидат. Күрең береттілердің өңірлік кеңестері өткізген іріктеу бойынша мұнда 81 үміткер жөнелтіледі. Бұл жерге келгеннен кейін орталық кеңестің мандат комиссиясынан өтеді. Яғни олар алғашқы 3 күн бойы қайтадан норматив тапсырады. Медициналық тексеруден өтеді, тестілеуге қатысады, гимнастика, акробатика, жекпе-жек ұрыстың әдіс тәсілдерін көрсетеді. Тек осы сынақтардан кейін ғана негізгі емтиханға кіру рұқсаты беріледі. Биыл 16-шы рет өткен квалификациялық жиынға жер-жерден 81 жауынгер келді. Соның 80-і сынаққа өтті. Бір сарбаз медициналық шешімге сәйкес негізгі байқауға жіберілмей қалды. Оның бойын өкініш өртеді білем. Алайда тәртіптің аты тәртіп. Алдымен адамның бас амандығы көзделеді. Арқасының сіңірі тартылған сарбазды сынаққа өткізуге әсте болмас. Сонымен қабілеттері жан-жақты пысықталған сарбаздар екі сатыдан тұратын сынға түсті. Бірінші этаптан ақ 20 жауынгер құлады. Өз тілдерінде айтсақ күйіп кетті. Осылайша іріктеле келе, сұрыптала келе 13 сарбаз қастерлі күрең беретке қол жеткізді. Это была трасса. Сынақтың бірінші сатысында 70 километрлік трассада жүгірді. Үміткерлер жай ғана жүгіріп қоймай, арнайы нормативтерді орындайды. Алдымен жедел марш. 5 километрге 25 минут беріледі. Одан кейін таулы аймақтардағы торуылға қарсы әрекеттері сыналады. Өзен өткелінен өту үшінші тапсырма. Келесісі жаралы адамды тасымалдау. Жер бауырлап жылжу. Сосын бір адамдық жер таса қазат. Бұдан соң жауынгерлер оланған аймақтан газ қағармен жүгіріп өтуі керек. Және осы аталғанның бәрі уақытқа есептеледі. Оның үстіне нұсқаушылар да ұдайы психологиялық қысым жасап отырады. Енді нормативтік сынақтарды рет-ретімен баян етсек. Таңала кеуімде барлық үміткерлер оқыс ойран орын алған жерге жеткізілді. Ойдан сойқан құрылды. Яғни жауынгерлердің әрбір әрекеті алдын ала құрылған сценарийге негізделіп отырады. Тауға бар десе тауға, су десе суға түсулер керек. Жалындап жанған өрттен де қаймықпаулары қажет. Жүгір десе жүгіріп, жер бауырлап еңбекте деген тапсырма берілсе, оны да орындаулары тиіс. Шегінерге жол жоқ. Не орта жолдан құлайсың, не мәреге жетіп, беретке ие боласың. Қайғайсының да мақсаты екіншісі әрине. Күрең беретті бір сүйіп, басына кигізіп жатқан сәтті аңсайды бәрі. Қазақстан Республикасына қызмет етем деп, бар даусымен ант бергісі келеді.
Не просто они бегут или что-то делают, они выполняют нормативы. Выполняют нормативы. Жауынгерлерді әшейін жүгіріп жүр, немесе бірдеңені әйтеуір істеп жүр ғой деп түсінбеуіміз керек. Олар норматив орындаулары керек. Бәрі уақытқа. Ал нормативтен ауытқып кеткендері сайыстан шығарылады. Мәселен, негізгі топтан 200 метрге қалып қойғандары бірден босатылады. Ондай жағдай осы жолда орын алды. Қатарынан 15 үміткерді бірақ шығардық. Мұнда ешқандай аяушылық жоқ. Үміткерлер де трассада осалдық танытпауы қажет. Нұсқаушылар мен делдалдардың да міндеті сол. Үміткерлерді қалжырап әлсірегенше дейін қинайды. Олардың екінші, үшінші демі ашылуы тиіс. Себебі күрең береттің егері атану ең алдымен моральды жауапкершілік. Белгіленген 36 сағатта 70 шақырымнан аса қашықтықты бағындырғандар келесі этапқа өтеді. Бұл саты 5 нормативтік сынақтан тұрады. Ол 10 километрлік жедел марш, атыс даярлығы, оқ дәрі жәшігін тасымалдау, ақтық оқ ату және жекпе-жек. Сынақтың соңғы нүктесі осы жекпе-жек ұрыс. Мұнда жауынгерлер өздерінің қарсыластарымен 9 минуттан айқасады. Әдетте кәсіпқой бокстың өзінде 1 раунд 3 минутқа созылатын еді ғой. Ал бұл жерде 9 минут үзіліссіз жұдырықтасу керек. Оның үстіне қаншама сынақтан шаршап шалдыққанын қос. Бұл жерде шынымен ақ нағыз жігітке тән ерік жігер таныту қажет. Өр кеуделі өжет сарбаздың ғана қоян қолтық ұрыстағы айла тәсілдерді көрсетуге шамасы жетеді. Мұнда адамның физикалық даярлығымен қоса моральды психологиялық төзімділігі де сынға түседі. Кандидат имеет право после года службы. Я кандидат бір жылдық әскери қызметінен кейін ғана күрең берет алуға үміткерлер санатына кіреді. Яғни бір жыл бойы ол әбден ысылат, ширайды. Тек содан кейін өңірлік кеңеске күрең берет киюге рапорт бере алады. Анықтап өтейін, Астанада күрең береттілердің орталық кеңесі. Ал біздің бөлімшелер орналасқан әрбір облыс орталықтарында өңірлік кеңестер жұмыс істейді. Енді дене даярлығымен қоса мораль психологиялық мүмкіндіктер тексеріліп, үміткердің кандидатурасы бекітілгеннен кейін ол осындай квалификациялық сынаққа қатысуға рұқсат алады. Осыдан соң сынаққа жыл сайын қатысуға қақы бар. Әрине, жылма-жыл ол өзінің шеберлігін дәлелдеп отыруы тиіс. Демек, бірінші реттен күрең беретке қол жеткізе алмағандар жыл сайын талпыныс жасап, өздерін сынап көруге мүмкіндіктері бар. Сөз арасында айтқан да орынды. Арнайы мақсаттағы бүркіт жасақтары күрделі жауынгерлік барлау операцияларын орындауға міндеттелген. Қазір мұндай бөлімшелер еліміздің барлық өңірінде бар. Олар экстремистік және лаңкестік іс-қимылдармен күресуде. Мемлекет мүддесі мен оның тұрғындарына төнетін қауіп-қатерлерге қарсы жедел әрекет етуді өздеріне басты мақсат еткен. Сондықтан оның құрамына кадрларды іріктеу арнайы оқу бағдарламалары бойынша жүргізіледі. Үміткердің дене даярлығы мен психологиялық ұстамдылығына баса мән беріледі. Осындай ересен електен өткендер ғана арнайы жасақ құрамына ене алады. Ал осы кіл мықтының ішінен күрең беретке ие болу басқа мәселе. Тәптіштеп жатудың қажеті жоқ. Өзіңізде бағамдап үлгерген шығарсыз. У нас очень большая родина. Біздің ұлысымыз ұлан-ғайыр алқапқа жайылып жатыр. Барлық климаттық аймақтарды қамтиды. Мәселен, мына жер шөл үйтті белдем. Ал қайбір жылдары таулы жерді де көрдік. Енді бірде орман тоғай көп аймақты таңдадық. Жазық далада да сынақтар өткіздік. Яғни күрең беретті кез келген жерде, кез келген ауа райында, қандай жағдай болмасын, әрдайым дайын болуы тиіс. Біз осыны сынаймыз. Сондықтан осы шараны әр жылдары, әртүрлі өңірлерде өткіземіз. Күрең берет киіп, бүркіт төсбелгісін тағу жиындары 2001 жылдан бері өткізіліп келеді. Содан бері қандай жерде, қай мезгілде, қай аймақта ұйымдастырылмады десеңізші. Арнайы жасақ жауынгерлері тау тасқа да өрмеледі, батпақ шалды, суды да шөлді де көрді. Бірақ оннан кем күрең берет алған кез болған емес. Бұл жақсы көрсеткіш. Отан үшін оққа да,
От қада түсетін сарбаздар мемлекет үшін маңызды. Әскердің әбиірі де осылар. Ел қорғаны да күрең береттілер.